Елімізде тұрғындар арасында тұмаудың және басқа да жіті респираторлық вирустық инфекциялардың таралуының алдын алу мақсатында 1 қазаннан бастап тұмауға қарсы иммундау науқаны басталды. Аурудың алдын алудың ең тиімді жолы вакцинациялау дейді ақ халаттылар. В текущем году биыл Ресейде шығарылатын тұмауға қарсы Гриппол плюс вакцинациясымен екпе жасап жатырмыз. Бұл вакцинаны 6 айдан асқан балаларға, жасөспірімдер мен ересектерге, сондай-ақ 2 және 3 триместрдегі жүкті әйелдерге қолдануға болады. Оларға екпе тегін салынады. Бүгінгі таңда бірінші емхана бойынша 4380 адам екпе салдыртқан. Оның ішінде 254-і медицина саласының қызметкерлері. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде дейді дәрігерлер. Себебі тұмау асқынса, отит, бронхит, пневмония, миокардит, менингит, менингоэнцефалитке әкеліп соғуы мүмкін. 95%. Вакцинацияланған адамдардың 95%-і тұмау вирусымен ауырмайды. Науқастанып қалғанның өзінде ауру жеңіл түрде өтеді. Тұмауға қарсы иммундау науқаны әлі де жалғасуда. Сондықтан екпе салдыртамын деушілер болса, мархабат. Призываю всех жителей. Барлық Екібастұз қаласының тұрғындарын тұмауға қарсы екпе алуға шақырамын. Дисконт өндірістік кооперативі нөмірі 1 емханасының екпе кабинеті таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Инара Бенова, Резабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.